Павлодарда банк клиенттерінің жеке шотына қол сұққан сұғанақ менеджер ұсталды. 22 жастағы банк қызметкері 5 миллион теңгеден астам қаржыны жымқырған. Ол ұзақ уақыт бойы өз карточкасын пайдаланбаған азаматтардың ақшасын жымқырған. Зардап шеккен адамның бірі 3 жыл бойы карточкасынан бір тиын алмай келген 60 жастағы ер адам екен. Менеджер оның жеке куәлігінің көшірмесімен карточка жасатып, 951 мың теңгесін қолды қылған. Осындай тәсілмен тағы 3 бірдей клиенттің қалтасын қаққан банктегі алаяқ ұсталды. Ол полицейлерге мұндай әрекетке баруына үйлену тойы мен қарыздарының көптігі түрткі болғаны айтып ақталған. Келтірілген шығынның көлемі 5 миллион теңгеден асып жығылады. Қазір банк қызметкеріне қатысты алаяқтық бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары жүріп жатыр.